ревью бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Алтайда тағы аспандап, өмірлер адам танымастай өзгерген Ньютон тобы. Былтырғана қоғамдық көлікпен емін-еркін қатынайтын еді. Қазіргі таңда төрттіктің көшеде жүріп тұруы қиындап кеткен. Бұл кей-поп әншілерге деген фанаттардың құрметі ме, әлде хейтерлердің көрсеткен қоқан-лоқысы ма? Бұл Ньютон тобының Алтайда атқарған еңбегіне оң бағасын берген қыз жігіттер. Өздерінің Пауэрс деп атайтын жастар аталмыш төрттіктің адал жанкүйерлері. Бүгінде танымал топтардың тізіміне енген төрттік күні кеше алғаш рет фан-митинг ұйымдастырды. Біздер осы күнге көп дайындалдық, ұзақ дайындалдық. Және де осы күнге біз лайықпыз деп шештік, сосын жасадық. Ең алғашы фан-митингді. Бұл басқосу мыңдаған фанаттардың өтінішінен туындағанды. Жарты жылдың ішінде Ньютон ұжымының көлемді жанкүйерлер тобын жасақтап үлгерген анық. Тіпті соңғы уақытта төрттіктің көшеде емін-еркін жүруі де қиындап кеткен көрінеді. Сыртқы өміріміз өзгерді. Далада жүргенде құшақтай береді, келіп фотоға түсе береді. Әрине оның бізге қуанышты. Керемет әсер аламыз одан. Былай біздер оған оның бәрін көріп жатып, ішкі жан дүниеміз өзгермеді. Әлі күнге байқамай, ниетімді ол қалай. Бұл күні топ фанаттар үшін тосын сый көп. Ньютон бойзбенді су жаңа видеоның тұсауын кесті. Бейнебаян Шимайла деп аталады. Дереу сезімнің бәрін шимайлап таста деген мағынаны білдіреді. Бұл ән, бұл клип өмірден алынған көп жағдайлар болады. Френдзоны дейді ғой. Қыз жігіт қызға ғашық болады да қыз мән бермейтін, соған арналып жасалған. Жанкүйерлермен өткен алғашқы ресми жүздесу тұсауы кесілген тың туынды да көңілдерден шыққан тәрізді. Топ фанаттары ньютондық жігіттерге алғысын жаудырып, жаңа бейнебаяннан түйген ойларын да ортаға салды. Клиптен мен ешқашан жамандық жасамауды және де жамандықты шимайлап тастау керектігін ұқтым. Басқа топтарға қарағанда өте қарапайым, әрбір фанатқа жеке-жеке көңіл бөледі.